Желкемнен жұлдыздар шағып, ойларым көктемей жатып көктей солады. Болады құрбан. Түсіме кіреді маңдайынан тәңір нұр жанып, балбалдар жусанды белде қиямда тұрған. Көнеден бұрын туған тіл жақ. Шексіз кеңістіктер ішінде, пештен түскендігі үшін де мұңды. Күнәлар қорымының егесі шақша басым тырғап, сарсаңға салған ай, жалғызын мен өлтіргендей құтты. Көкке ілінген шағала қанат астындағы мекен, уақытша тұрақ қой. Мәңгілік мекенді шешеді күрсі, мына түн қайғылы әрі тағы да қайғылы екен. Түні жоқ жерге барайық, жүрші.